Нанкин Олимпиадасының үшінші жарыс күні аяқталды. Ауыр атлеттердің сайысында 58 келі салмақ дәрежесінде жерлесіміз Алтынай Дәмен серпе көтеру бағдарламасында қателіктерге бой алдырып, медальдан құр қалды. Ерлер сайысында Михаил Макеев серпе көтеру бағдарламасында екі мәрте мүмкіндігін мүлт жіберіп алды. Тек үшінші айналымда 125 келіні бағындырды. Жылқа көтеру бағдарламасында жерлесіміз жақсы бастады, бірақ 166 келіні көтеруге шыққанда жол болмады. Осылайша 58 келіде Болгария елінің өкілі Божидар Андреев бас жүлдені жеңіп алса, жүлделі орындарда ресейлік Вячеслав Яркин және колумбиялық Андрес Маурика өзара бөлісті. Барлық мүмкіндік болды. Бастапқы кезеңде қателіктер жібердім. Осы жаттығуларды дайындық кезеңде екі еселеп орындайтынмын, бірақ бұл жолы бағым жанбады. Дегенмен еңсемді мұнымен түсірмеймін. Алдағы байрақты бәсекелерде жұлдызым жанатындығына сенемін.